Павлодар, Петропавловска. Ассаламу алейкум, инспектор транспортного контроля, главный специалист Шайменов. Документы ваши можно? Почему не останавливались по требованию транспортного контроля? Ана тілінде сөйлейсіз ғой, ассаламу алейкум. Мен сізге переводчик керек па сізге? Керек, орысша түсінбеймін мен. Документіңізді беріңіз, переводчик шақырамыз, административ. Документ бере алмаймын, сізде полномочий бар ма, сізде тоқтататын мені? Қайсы қағаз қайда, ана сосын камераны сөндіріп тастайсыз ба? Сізге қайда мемлекеттің берген өзінің бейнетаспасы қайда, төс белгісі қайда? Мемлекеттік камера. Кодшыңыз қайда, кім, есіміңіз кім болады сіздің? Есіміңіз кім болады? Таныса қойсақ. Таныса қойсақ, командир. Таныса қойсақ. МПС шақырайын ба сіз үшін? Таныса қойсақ сізбен. Бауыржан менің атым. Кодшықы. Кодшықы. Қайдан білемін мен сізді, иіскеп білемін ба не Бауыржан екеніңізді? Сіз маған документіңізді беріңіз. Бермеймін, сен мені таныстыр бірінші. Сіздің алдында тұрмын ғой, міне. Бола берсін, бола берсін. Менде де бар ондай форма, киіп аламын үстіме. Киіңіз енді. Маған таныстыра қойыңыз, кім Бауыржан екенін дәлелдеңіз. Сіз кімсіз вообще мені тоқтатып тұрған? Шайменов Бауыржан Абитович. Срок, дата қайда? 31.12.2025 год. 31.12.2025, я. Айта беріңіз, Бауыржан мырза, тыңдап тұрмын сізді. Ертең келеді. Сонда сен заңсыз айдап кеттің ғой машина мына жерге? Жоқ. Қалай жоқ? Қалай дәлелдейсің? Машина айдап кетіп тұрған. Жоқ, қайда енді путевой лист? Сен менен құжат талап етесің өзің. 07, 35, 15, 02. Жоқ, оны түсініп тұрмын, оны түсініп тұрмын, жақсы, бірақ енді біздің құжат деп өтеді, өзіңде путевой лист жоқ па сенің? Еще бастықпен сөйлесші бізге дейді, телефонын береді. Камерада бар ғой ол. Мә, ол бар еді ғой айтпақшы. Сізге бір жұманың ішінде 34 500 теңге төлеу керек. На, нөмірін айта ғой, брат, ол үйде бар жерім ол. 108. А? 108, аха. 43 35. 43 35.